Қымбатты көрермендер, Ұлттық Олимпиада комитеті спорт дирекциясының директоры Елсияр Қанағатов мырза бүгін біздің студиямызда. Ассалаумағалейкум, қош келдіңіз. Қайырлы таң. Қош келдіңіз, төрлетіңіз. Көңіл күйіңіз қалай? Ассаламат, төтті жақсы. Ассалаумағалейкум, келесіз. Жайғасыңыз. Қонақжай. Төрімізге жайғасыңыз. Сәл жоғары қарай, иә? Жерге? Иә, сол жерге. Қош келдіңіз аға. Рахмет. Қайырлы таң. Қайырлы. Қалай, ұйқыңыз қанды ма? Өте жақсы. Жақсы ма? Енді біздің басты қозғайын деп отырған тақырыбымызды көрермендеріміз де бірден түсініп отырған шығар. Жақында болатын олимпиада жайлы, Токио жайлы, жалпы еліміздегі біздің спортшыларымыздың сол бір додада, сол бір әлем көз салатын, яғни былайша айтқан кезде жиында қандай жетістіктер біздің ел немен біздің спортшыларымыз осы жолы қуантады, және осы жылғы, яғни алдағы болатын олимпиада өзге олимпиадалардан ерекше. Себебі қателеспесек жанкүйер жағы әлі де болса қиындау, иә? Иә, ерекше бұл олимпиада. Ерекшелігі біріншіден 4 жыл емес 5 жылға созылып кетті. Аралығы әрбір олимпиада біткеннен кейін біздің ұлттық құрама команда келесі олимпиада ойындарына дайындық жұмыстарын бастап кетеді. Сондықтан бұл олимпиада бәр спортшыларға, біздің ғана спортшыларымыз емес, дүниежүзінің спортшыларына оңай болып жатқан жоқ. Былтыр өтетін олимпиадаға әрбір спорттық жарысқа әрбір спортшы ерекше дайындалады. Оның уақытына қарап, сондықтан көп спортшылар сол былтыр өтетін спортшы және жарысқа дайындалып, кейбіреулерінің ақырғы олимпиадасы деген сияқты. Сондықтан жаста тоқтап тұрған жоқ деген сияқты. Сондықтан енді бұл пандемия өте қиын болды, басқа кезде тіпті қиындап кетті. Неге десеңіздер, біз жарысты тоқтаттық, жарысқа бара алмадық, оқу жаттығу жұмыстарында тоқтатып тастадық. Неге десеңіз, енді бәрімізге де спортшымыздың, әр азаматтың денсаулығы маңызды. Сондықтан біз Ұлттық Олимпиада комитеті өз тарапынан сол әрбір оқу жаттығу жұмыстарына ереже жасап, осы пандемия кезінде қалай өткізу керек, жарыстарға қалай баруымыз керек, жарысты қалай өткізу керек деген ережелерді барынша біздің тарапқа тиімділік қандай болады? Денсаулық сақтау министрімен бірігіп отырып, сонда ережелерді бекіттік. Содан кейін мынау үкіметтің жанындағы салалық комиссия бар, рұқсат беретін шығуға, кіруге, жарыс өткізуге деген сияқты. Сол тарапынан да ол кісілерге мына спортшылар атынан рахметімізді айтқымыз келеді. Неге десеңіздер, сол кезде қолдап, осы ақырғы былтырғы жылдың аяғынан бастап біз өз жоспарларымызды іске асыра бастадық. Әрине жарыс аз болды, өздеріңіз білесіздер. Спортшы жарысқа бармаса ол нәтижесін жоғарылата алмайды. Бір спорттық кондиция, иә, спорттың тілімен айтатын болсақ, жаттығумен ғана айналысса ол бәрібір нәтижесін көрсете алмайды. Неге десең, жарысу керек, жарыста өзінің психологиялық жағынан бар жағынан да дайын болу керек, жаңағы өзінің қарсыласын білу керек деген сияқты, сезіну керек. Соған байланысты жарысқа бармағаннан кейін нәтиже көп спортшылардың төмендеп кетті. Оның әрбір осы ақырғы кезде өтіп жатқан жарыстарда біздің спортшыларымыз бірінші жеңіліп жатқанда айтатыны, біз жарыс аз болды, біздің жарыстық практикамыз болмады. Бірақ енді бұл әлемдік, яғни ахуал болғандықтан бұл жерде өзге мемлекеттерде де дәл сондай жағдай. Әрине, әрине, бәр жерде солай, әр қалай. Бірақ бұл тек қана біздің спортшыларымыз емес, жалпы бүкіл дүниежүзінің спортшылары да сондай деңгейде дайындалды. Енді қазір ереже бойынша жапондықтар қалай, былай жанкүйерлер жағын, мысалы қазіргі, егер елордамыздағы мысалы жағдайды салыстыратын болсақ, қазір ашық деген бағдарлама арқылы әртүрлі кезге мекемеге кіруге мүмкіндік болып жатыр, ол жерде қалай болады екен? Енді өкінішке орай, енді біздің жанкүйерлеріміз бара алмайтын түрі бар. Неге десеңіздер, тек қана жапондықтар кіргіземіз деген қазір ұсыныстар түсіп жатыр. Жалпы өте қатаң тәртіп болады. Біздің мысалы олимпиадалық деревняға барып жаңа қалашыққа одан шығармайды, тек қана жарысқа барамыз. Қалаға шығу деген, қаламен жүру, жаңа басқа да бір серуендеу деген ондай рұқсат жоқ. Сондықтан біз қазір таңда біздің спортшыларымыздың мынау осы індеттен аулақ болу үшін біз жарыстың алдында, олимпиаданың алдында 14 күндік өзіміз карантин ретінде бүкіл олимпиадаға барған спортшыларды, жаттықтырушыларды ерекше 3 спорттық кешенде енді бәрі жағдай жасап, ешкімді кіргізбейтіндей, ертең біздің делегацияның біреуі
сол індетпен ауырып қалса, бүкіл делегацияға ол қиын болады. Сондықтан чартер мен ұшу 16 июльде жоспарлап отырмыз. Чартермен апарып, сон екі рет чартермен ұшу, біреу 16 шілде болса, екіншісі 27 шілдеде. Жалпы егер салыстырмалы түрде белгілі бір қосымша жаттықтырушыларды қысқартып, болмаса сондай бір ережелер, басқа бір қатаң тыйымдар бар ма ондай? Жоқ, ол енді біздің жаңа жолдама алатын санымызға байланысты. Енді өкінішке орай біз бұрынғыдай 100-ден астам жолдама аламыз деп айта алмаймыз. Неге десеңіздер, қазіргі таңда оған объективтік нелер бар. Мысалы, кейбір спорт түрлеріне жеңіл атлетикадан біз былтырғы Рио-да өткен олимпиадада 26 жолдама алсақ, қазіргі таңда біріншіден халықаралық федерация өзінің сол жарысқа олимпиада қатысатын санын азайтты. 2000-нан астам болса, қазір 1900 ғана спортшы қатысады. Енді өздері сондай ұсыныс беріп, содан кейін мынау нормативтер бар, әрбір бағдарламаның нормативтерін қатаңдатып тастады. Сондықтан біз қазіргі таңда 11 спортшыға жоспарлап отырмыз. Соны айтқанда 15 лицензияны біз қандай дайындалсақ та жете алмаймыз. Неге десеңіз, өте қатаң жаңағы нормативтер қойып қойды. Екіншіден, мынау мысалы бокстан біз ерлер 10 болған, қазір 8 болды. 10 болғанда бізде 10 жолдамалар еді, қазір 8 лицензия бар. Ал қыздарда мысалы ақырғы олимпиадалық дүниежүзілік іріктеу жаңағы жолдама алатын жарысты өткізбейтін болды. Ол жерде бізде бір 2-3 спортшымыз сол жолдама алуға өз үміті де бәрі жағдайы бар еді. Бірақ сондай біздің қолымызда емес нәрселер болып жатыр. Ал жалпы біз енді олимпиада ойындарына баратын спортшыларды менің ойымша өз басым айтарым, ол жақсы нәтиже, соның оны құрметтеуіміз керек. Олар олимпиада барудың өзі жолдама алу ол үлкен еңбекпен келетін нәрсе. Сондықтан біз осы бұқаралық ақпарат құралдарында осы біздің сол олимпиада болған спортшыларымызды көрсетіп, соларды мақтан тұтып, оларға жігерлік жаңағы нұсқау беріп жатса, соның бәрі менің ойымша дұрыс. Кейде қарасаңыздар, біз мысалы халықаралық жарыстарда үлкен азиялық ойындарда 4-5 ойындар алып қалсақ, бізге сынап жатады. Дүниежүзінде мен ойлаймын, мысалы біздің спортшымыз, қазақ елінің спортшысы 5-ші орын алып 4-ші болып жатса, ол да үлкен жетістік. Сондықтан спортшының кез келген бір жетістігіне барынша. Сондықтан мынау жаңа сіздердің мынау ғалымжан бауырымыз айтқандай, кейбір ата-аналар сынауға жақсы, бірақ өздері балаларын, немерелерін спортқа беруге, солардан ертең чемпион шығаруға кейде қол ұшын бермейді. Мен ойлаймын, әрбір осы ата-ана өзінің балаларын спортқа беріп, сонымен ертең біздің спортпен айналысатын жастардың балаларының саны көбейсе, біздің үлкен спорттық жетістігімізде үлкен деңгейде болар еді. Осыған орай міне мысалы Қасым-Жомарт Кемелұлының ақырғы бұйрығы осы бұқаралық спортты дамытуға, ауылдық спорт деп жатсыздар жаңа. Ауылдан шығады біздің спортшыларымыз. Ауылға жағдай жасау керек. Ауылдық жерлерде жаңағы арнайы спорттық кешендер салып, жаттықтырушыларды, жақсы жаттықтырушыларды сол жаққа апарып, сол жақтан шығару керек. Соған осы ақырғы президентіміздің тапсырмасы өте орынды деп ойлаймыз. Сондықтан ұлттық олимпиада комитет өз тарапынан да осы бұқаралық спортты дамытуға өз үлесін қосуда. Барынша күшті жұмылдыру керек. Осы ретте құрметті көрермендер, енді Елсияр мырзаның атынан сіздерге үндеу, барынша үйдегі ұлдарыңызды, қыздарыңызды спортқа баулуға тырыстырып, яғни барынша қолдан келгенше елімізге өздеріңіздің үлестеріңізді қосуға тырысыңыздар. Енді мен келесі ретте мына бір сұрақты қойғым келіп отыр. Жалпы Токио олимпиадасында қателессем жаңадан спорт түрлері енді, иә? Иә, 5 спорт түрі қосылды. Бейсбол, софтбол, карате, серфинг депті, спорттық құзға өрмелеу және скейтбординг. Иә, осының ішіндегі үшеуі біздің елімізде дамуда. Карате, жаңағы скалолазание, соның кейін
мынау жаңадан қолға алынып жатқан скейтбординг. Ол енді әлі жақсы деңгейде дамып жатқан жоқ, бірақ елімізде жарыстар өткізіп, қазір олимпиадалық спорт түрі болғандықтан біз оны да ілгері жаңа қол ұшын беріп, қолдау жасап жатырмыз. Неге қалған екеуі бізде? Енді ол енді ерекше спорт түрлері болады ғой. Сёрфинг енді бұл жерде бізге оңай түсе қоймайды. Мен ойлаймын, әрбір мемлекет өзінің жаңағы дамып келе жатқан, осы жақсы нәтиже беріп жатқан, халық жақсы көретін спорт түрлерін дамыту керек. Бірақ енді біз ең бірінші қазақ елі осы жекпе-жекті жақсы көреді. Өте дұрыс, біздің жекпе-жектің нәтижеміз жаман емес. Бірақ біздің айтарымыз осы жеңіл атлетика. Қанша медаль, көптеген медаль олимпиадалық ойындарда сарапқа салынады. Жүзу спорт түрі. Мысалы, жеңіл атлетикадан біздің атақты біздің спортшыларымыз, Амин Тұяқов ағамыз, Осман Қасановтар қайдан шықты осы? Қазақ елінің жерінен шықты. Сондықтан сол жеңіл атлетика көңіл бөлігі, жүзу спортының түрлеріне көңіл бөлігі. Барынша екеміз бар дүниелерге. Қазір таңда міне жаңағы спорттық гимнастикадан да біздің жақсы бір спортшымыз бар. Милад Карими деген 40 жылдар осы үлкен халықаралық жарыстарда жүлде алып жүрген спортшыларымыз. Сол сияқты ерекше дамитын спорт түрлерге де көңіл бөлу керек. Медаль көп сарапқа салынатын олимпиада. Неге десең, тек жекпе-жекпен біз Азия ойындарының өзінде біз жақсы нәтиже көрсете алмаймыз. Басқа спорт түрлерін дамытпасақ деген сияқты. Аға, енді осы ретте сұрағым келіп отқаны, мысалы, енді өзіңіз айтпақшы, жекпе-жек бар, жаңағы бокс бар, енді еліміздің былайша айтқан кезде дамыған спорт түрлері ғой. Бірақ осы алдағы болатын Токио олимпиадасында осы 5 жылдың ішінде бізде белгілі осы бір спорт түрі дамыды және осыдан біз яғни өзге алыптармен бірге былайша айтқан кезде бәсекелесе аламыз деген сияқты қандай спорт түрін атап өте аласыз? Енді біздің айтатын спортымыз бокс, күрес түрлері. Енді медаль алатын әрбір былай сараптама жасап көрсеңіз, бүкіл өткен олимпиадаларда біздің спортшыларымыз осы спорт түрлерінен дзюдо бар, каратэ міне жақсы спорт түрі, ақырғы жылы біздің елімізде жақсы дамыған, жаңадан осы олимпиада бағдарлама кірген спорт түрінен де жақсы спортшыларымыз нәтиже көрсететін. Сондықтан тайквондо, сол сияқты жекпе-жек спорт түрлері бізде дамыған, әрине оны жаман деп айта алмаймыз. Ақырғы біздің жоспарымызда біздің сол күтетін медаль күтетін спорт түрлері соның ішіне кіреді, сол ең халық жақсы көретін. Сондықтан менің бір сұрайтыным, біздің енді жанкүйерсіз болады олимпиада, бірақ осы жерде тұрып біздің осы батырларымызды, мен ойлаймын, осы жолдам алған спортшылар ол батыр деп айтуға болады. Мысалы, біз командалық спорт түрінен мынау су добынан 12 мемлекеттің ішіне кіріп отырмыз. 12 мемлекет сол олимпиадаға барады. Оны енді қазақ елінің 12 мемлекеттің ішіне кіргені үлкен жетістік деп айтуға болады. Сондықтан сол сияқты біздің осы жолдама алған спортшыларымызды қолдап, анау өскен ауылынан бастап, облыстық федерация бар, біздің осы ұлттық олимпиада комитеті, министрлік бар, бәріміз соған қолдау жасап, құрметтеп, жігерлендіріп осы олимпиада жіберуіміз керек сияқты. Енді осы ретте көрермендерімізге айтамыз, көк жаштың ар жағында отырған барша азаматтар, біздің қадірлі құрметті көрермендер, біздің барлық спортшыларымызды, біздің барлық батырларымызды барынша қолдауға тырысыңыздар. Енді қанша жақтан ол жаққа барып дәл сөз жерде жанкүйерлік таныта алмасақ та, осы жерде үйде отырып барынша тілек тілеп, сол спортшыларымыздың жетістікке жетуіне, көк туымызды көкте желбіретіп, әнұранымызды көкте қалықтатуына барынша тілектес болайық. Біз бүгінгі студиямызға келген мейманымызға, Елсер ағамызға көп алғыс білдіреміз. Тек қана жетістік тілейміз. Рахмет. Жемісті күндер көп болсын.